Жүйріктер марафоны денерологиялық саябақ алаңында басталды. Олар жаттығулар жасап, жарыстың алдында денелерін қыздырып алды. Марафонға қатысушыларға әртүрлі қашықтықтар белгіленген, желаяқтар барлық қашықтықты бағындыруға тырысты. Марафон алға басу движение вперед деген атаумен осы облыс көлемі, одан кейін республика көлемінде бастау алып отыр. Оған мына біздің Оңтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік қызметтер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен облыс әкімдігімен бірлесіп ұйымдастырылып отыр. Жалпы бүгінгі дайындықта барлығы келді, дайындалды, алдына ескертілген. Қазіргі таңда барлығымыз дайындық жүгіруге дайын тұрмыз. Өзіңіз жалпы спортпен айналысасыз ба? Спортпен айналысамын, тұрақты да айналысамыз. Бұл мемлекеттің бір бейнесі ретінде әр мемлекет қызметкер спортпен айналысқан дұрыс деп санаймын. Спорттық шарада ерлер 2,5 және әйелдер 1,5 километр қашықтықта өзара бақ сынасты. Сонымен қатар жас ерекшеліктеріне қарай 30 жасқа дейінгілер, 30 бен 40 жас аралығындағылар. Сондай-ақ 40-тан жоғары болып белгіленді. Жаттықтырушы алдымен қатысушыларға марафонның ережелерімен таныстырып өтті. Ровно сағат 10-да жүгіреміз. Екінші мынаха 40 жасқа дейін, 30 бен 40 жас аралығында. 30 бен 40 жас аралығында екінші поток. Әрқайсына подаркасы бар. Марафонның негізгі мақсаты мемлекет қызметкерлерін жұмылдыра отырып, қайырымдылық акциясын өткізіп, сырқат балаларға қаржылай көмек көрсету. Сала мамандарының айтуынша, спорттық шара мемлекеттік қызмет органдарының 20 жыл толуына және мемлекеттік қызметшілер күніне орай ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі өткізіп жатқан іс-шараның негізгі мақсаты бұл мемлекет қызмет істері жөніндегі уәкілетті органның биыл 20 жылдығы, сонымен қатар 23 маусым халықаралық мемлекет қызметшілер күнінің қарсаңында ұйымдастырылып отыр. Негізгі мақсаты осы мемлекет қызметшілерді жұмылдыра, қайырымдылық акциясын өткізу. Бүгінгі қатысып отырған мемлекет қызметшілер әрқайсысы өзінің жаңағы несімен өзінің жарнасын енгізеді. Шымкент қаласы Дендра саябақ алдынан бастау алған марафонда жеңіс тұғырынан көрінген Нұрбақыт Амангелдиев белгіленген қашықтықты еш қиындықсыз жүгіріп өтті. Ол бұрын соңды спортпен айналысуды дәстүрге айналдырмаса да күнделікті жұмыстан тыс уақытын спорт жаттығуларына арнайтын көрінеді. Жүгірумен жалпы өзім тұрақтарда айналысамын, бірақ анда санда жүгіріп тұрамын, арасында іс-шараларға қатысып тұрамын. Осындай аудандық, облыстық іс-шараларға қатысып атсалысып тұрамыз ауданда. Жалпы қазір жүгіруде қандай қиындықтар болды? Жүгіруден қиын, бері подиум бар. Оның үстіне 2,5 километр жүгіруде бірден оңай емес. Спортпен тұрақты айналысып болғаннан кейін оның ешқандай сыры жоқ. Главное ең бастысы жаңағыдай неңіз жетсе, шыдамыңыз, бәрін бағындыруға болады. Бір стартпен бір күнде бір уақытта облыс орталықтарында, Астана мен Алматы қалаларында өткізілген марафон республикамыздың барлық өңірлерінде өз қолдауын тапты. Аталған шараға 250-ден астам мемлекет қызметкері қатысты. Жеңімпаздар арнайы дипломдармен марапатталды. Мадина Абайқызы, Дастан Абдиев, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.